Ол экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың күйеу баласы миллиардер Тимур Құлыбаевқа қарайтын компания салып жатқан бизнес орталық. Биік ғимаратқа жапсарлай салынған мына аласа нысанның жерін әкімдік 2017 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінен алып, кәсіпкерге қарасты компанияның пайдалануына берген. Көлемі 0,8 гектар. Алматы соты жақында осы аумақты оқу орнына қайтару бойынша апелляциялық шағымды қараған. Былтыр қарашада шыққан үкім өзгермей, Құлыбаевтың компанияларына беру туралы қаулылардың күші жойылған. Алматы әкімінің 2017 жылы 5 тамыздағы және 2 қазандағы қаулылары жарамсыз деп танылсын. Алматы қаласы жер қатынастары басқармасы коммуналдық мекемесі мен Atlas Development жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арасындағы 2020 жылы 22 мамыр мен 2 қыркүйекте жасалған жер учаскелерін жалға алу келісімі жарамсыз деп танылсын. Университетте осыны хабарлаты, жаңа шешім әлі сот кабинетіне жүктелмеген, ал іргесі көтеріліп, қабырғасы қаланып қойған ғимаратта жұмыс жүріп жатқаны байқалады. Бизнес нысан аумағы университетке қайтуға тиіс аумақпен бірге қоршалған. Күзет журналистерді құрылыс алаңына кіргізбеді. Алты жыл бұрын қазу жерін кішірейту туралы хаттамаға қол қойып, жер комиссиясына төрағалық еткен Сұлтан бек Мәкежанов бұл шешімді шығаруға жоғарыдан тапсырма болды дегенді жоққа шығарады. Қала әкімі Бауыржан Байбектің орынбасары болған Мәкежанов қазір сенатор. Жалғыз ғана қала әкімшілігі шешім шығарған жоқ. Ол жерде бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері болды, ол жерде сарапшылар болды, ол жерде басқа да мемлекеттік және мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдері болды. Сондықтан шешім сол кездегі қаланың даму стратегиясына байланысты біздің жаңа архитектура және градостроительство да қаралған жоспарларға сәйкес осындай шешім қабылданған болады. Тимур Құлыбаевтың еншілес компаниясы Atlas Development сотта аумақта құрылыс жүріп, жерасты паркингі салынып қойғанын айтып, жалғалу шартын бұзбауды сұраған. Ал жер ресурстарын басқару комитеті оқу орны аумағының бір бөлігін алғанда жер кодексінің мемлекеттік мүлік туралы заңының бұзылғанын дәлел еткен. Бұл дау 2 жыл бұрын жер қатынастары заңгері Бақытжан Базарбектің мәлімдемесінен басталған еді. Азаттық 3 күн бұрын жаңа зерттеу жариялап, университеттен 2007 жылы жекешелендірілген басқа 1,8 гектар аумақтың Тимур Құлыбаев компанияларының меншігінде екенін анықтаған. Бұл жер учаскесі сот үкімі шыққан аумақтың дәл қасында, болашақта сауда орталығы, кеңсе не тұрғын үй салынуы мүмкін.